Шымкент қаласының орталығында Республика даңғылының бойында орналасқан Южная деп аталатын мына сауда орталығынан балмұздақ сатып алып жегендер жаппай уланып жатыр. Алғашқы науқастар 29 наурыз күні ауруханаға келіп түсе бастаған. Қазіргі кезде уланғандардың саны 39-ға жетті. Оның ішінде 21-і ересек адам болса, 11-і бала, ал 7-і жасөспірім. Қазіргі кезде арнайы комиссия құрылып, мәселенің мән-жайы бүгін-шүгісіне дейін анықталып жатыр. Сараптама қорытындысы 3 күннен соң дайын болады. Улану салдарының ауыр болғаны соншалықты, науқастар арасында 3 адам аурухананың жансақтау бөлімшесінен бірақ шыққан. Қазір екеуі палатаға ауыстырылса, бір жүкті әйелдің өміріне әлі де қауіп төніп тұр. Науқастардың көп түсуі түнгі жағдайда болды. Бүгінгі таңда қазіргі күнге дейін 39 науқас түскен. 39-ның ішінде 3 науқас реанимацияда жатыр. Біреуі жүкті әйел, екеуі жас өспірім. Қазір облыстық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының мамандары да алдын ала болжам айта алмай отыр. Нақты тексерулер жүргізіліп, уланудың себебі анықталған соң ғана белгілі бір мәлімдеме жасайтынын жеткізді. Берілген хабарламада анамызында жаңағы аурулар Шымкент қаласында негізгі көбісі Южный кафесінің киоскісінен мороженое жеген деген мәлімет келді бізге. Сол бойынша біз облыс қоғамдық денсаулық сақтау департаментінің мамандарынан, біздің қаланың аудандық басқарманың мамандарынан, бізде облыстық лаборатория бар, сол лабораторияның мамандарының қазір бригадалары құрдық. Қазір науқастар тиісті ем-дом қабылдап жатыр, жағдайлары бір қалыпты, ауруханада төсек орны жеткілікті. Ал Южная сауда нүктесін толық тексеру мақсатында жауып тастады. Арнайы комиссия науқастар тамақтанған нүктелерді тексеру үстінде. Айта кетейік, қаладағы мұндай сауда дүңгіршектері жылына бір рет қана тексеруден өтеді. Лаура Сарман, Нұрдәулет Ыбыраев, Нар-Ньюс.